Саламатсыздар балдар. Бүгін 7-ші сынып 3-ші тоқсан білім тексеру сынағына талдау жасайтын боламыз бұрынғы архивтерден. Географиядан осы тоқсан тақырыбы биосфера екен. Енді биосфера туралы сұрақтар талдай кетейік. Бірінші сұрақ. Биосфера ұғымын ғылымға 1870 жылы енгізген ғалым. Әрине оның жауабы австралиялық ғалым Зюс болады. Кітаптарыңызда жазылған. Биосфера ұғымын ғылымға енгізген австралиялық ғалым Зюс. Шөгінді жыныстар. Келесі сұраққа өтсек. Шөгінді жыныстар сазды минералдар жататын биосфераның бөлігі. Ол С варианты бейкосты зат. Тірі зат бізде органикалық, биогенді жауабы да болмайды. Дұрыс жауабы бейкосты зат. Топырақтың газ тәрізді бөлігі. Дұрыс жауабы А болады. Өзіміз білетіндей, топырақ тек қана топырақтың өзінің шөгінді жыныстардан емес, оның ішіндегі ылғалдылық, яғни су мен ауадан да тұрады. Ал ауа бізде оның газ бөлігі болып саналады. Келесі сұрақ 4-ші. Сілтісізденген қара топырақ таралған табиғат зонасы. Бұл бізде жауап орман дала болады. Бізде қара топырақ солтүстік аймақта кездеседі. Құнарлы топырақтағы органикалық заттар. Ол бізде қара шірінді. Өзіміз білетіндей, қара шірінді ол тірі ағзалардың өліп, олардың шірігінен пайда болған топырақтың беткі қабаты. Ол топырақтың құнарлығын арттыратын бетіндегі қара түсте болады, көбінесе қара беткі жұқа қабаты. Ал борпылдақ дегеніміз мысалға топырақтың сипаты ерітінді мүлдем келмейді. Өйткені ерітінді дегеніміз бір еріткіште еріген затты айтады. Азот дегеніміз ол бізде газ. 6-шы сұрақ. Қандай қасиетіне қарай топырақ өте тығыз борпылдақ үгілгіш болып бөлінеді? Әрине ол тығыздығына. Құнарлығына қарай бізде құнарлы немесе құнарсыз топырақ деп айтылады. Оның құрылымына қарай сазды немесе құмды деп айтады. Ылғалдылығына қарай ылғалды немесе құрғақ деп айтылады. Ал бізде борпылдақ өте тығыз дегеніміз тығыздығына қарап айтылады. Борпылдақ дегеніміз, яғни үгілгіш, олар қолда тұрмайтын, тез үгіліп, оларда ылғалдылығы аз, құрамында су аз, сондықтан олардың жабысқыштық, олар бір-бірінен ажырап тұрады. Ал өте тығыз топырақтар, оларда ылғалдылық көп, яғни олар үнемі тығыз, яғни жабысқақ болып келеді. Қазақстандағы жазықты аймақтарда неше топырақ зонасы қалыптасқан? Бұл жауабы 3 болады. Кітаптарыңыздан көрсеңіздер болады. Сұр қоңыр топырақ қандай зонада орналасқан? Жауабы шөл болады. Дала зонасында бізде қоңыр. Арктикада білсек, егер топырақ қабаты қалың болмайды, өте жұқа болады. Ал болғанның өзінде де ол жақта күлгін немесе сұр түсті топырақтар болады. Экваторда көбінесе қоңыр немесе қара топырақты өте құнарлы топырақтар болады. 9-шы сұрақ. Әлемде ең көп таралған тіл әулеті.
әрине оның жауабы үндіеуропалық ең үлкен тіл әулеті біздегі еуропа халықтары түгел дерлік және үндістанның өзі де бар. Осы аралықтың бүкілін қамтыған тілдердің барлығы үндіеуропалық тіл әулетіне жатады екен. Ал афроазиялық біздегі солтүстік Африка, яғни Шам аймақтары мен Арабия аймақтары. Оралдық дегеніміз Ресейдің шығыс Орал тауынан шығысқа қарай олдағы елдер тілдер жатады. Австралиялық деп, ол мұхит аралдарындағы тіл тобы. Батыс Алтайдың жоғарғы белдеуінде қандай топырақ түрі кездеседі? Жауап да болады. Өзіміз білетіндей, таулардың жоғарғы бөлігінде альпілік топырақ болады. Қара қоңыр топырақтар, олар құнарлы орманды жерлерде болады. Ал тундра болатын болса, өте суық аймақтарда кездеседі. Қарашығында қай топырақтың құрамында ең аз кездеседі? Ол бізде ашық қара қоңыр. Жаңа айтқандай, қарашығында ол топырақты құнарландыратын, өте құнарлы қылатын элемент, ал олың түсі көбіне қара болады, яғни қара. Ал бұл жерде жауап келіп тұрған ашық қара қоңыр, қара топырақ, яғни оның қарашығындысы де құнарлылығы да көп, қара қоңыр топырақтар. Ал ашық қара қоңыр топырақ бұл жерде ең аз кездеседі осылардың арасында. Топырақ эрозиясының басты себептеріне жатпайды тыңайтқыштарды шамадан тыс қолдану. Жерді жырту оны жел эрозиясына бейім қылады. Құрылыстарды жүргізу оның беткі қабатына әсер етеді. Мал жайылымдары дәл солай. Оның тапталуына және қайттан шөптің өсуі деген сияқты өсімдіктердің қайттан пайда болуына кері әсерін тигізеді. Ал тыңайтқыштарды шамадан тыс қолдану топырақ эрозиясының басты себепті емес. Суретте берілген эрозия түрі ол бізде су. Біз көріп отқан шатқал, шарын шатқалы. Бұл өзен су ағысының нәтижесінде пайда болған шатқалдар. Әрине оның эрозия түрі су. Яғни шарын шатқалы су өзеннің эрозиясы арқылы оның астыға қарай қазуы ағысының күштілігінің арқасында тереңделіп кеткен шатқалдар. 14-ші сұрақ. 100-ден аса көп тілді қолданатын елдер. Олар бізде Үндістан, Қазақстан, Ресей жауап болады. ақш, Англия, Жапония. ақшта мигранттар көп. Англияда да, бірақ бізге белгілі Жапония бір ұлтты ел болып саналады. Яғни оның халқының 98-99% тек жапондардан тұрады. Қазақстан, Ресей, Канада. Қазақстан мен Ресей көп ұлтты елдер, алайда Канаданың көп бөлігі ағылшындар мен француздар. Бразилия, Бельгия, ақш. ақшта жаңа айтқанымыздай, мигранттар көп, бұл жерде көп ұлттар тұрады. Бразилияда да бұрынғы тайпалар, немесе көшіп барған португалдықтар мен африкалықтар бар. Ал Бельгияда көбінесе ол жақта голланд тілі мен француз тілін қолданады. Дүние жүзінде бірде-бір тіл тобына жатпайтын тілдер. Бұл жерде кет, айн, баск болады. Баск
елі біз егер білсек, Испанияның солтүстік шығысы мен Франциямен шекаралас аймағында таралған халық. Әрине олар тәуелсіздігін алмаған, бірақ өздерін бөлек ел деп санайды. Және олардың бөлек тілдері ешқандай тіл тобына жатпайды. Басқа жауаптарды қарасақ, мысалға, грузин, Кавказия тілдеріне жатады. Ағылшын, неміс тіліне жатады, герман тіл тобына. Армян, грек, мысалға, роман тіл тобына жатады деген сияқты. Парсы, үнді ирандық тіл тобына жатады. Суреттен тормен белгіленген аймақтағы топырақ түсі. Ол бізде таулы аймақ топырағы болады. Егер де кітаптарыңызды ашсаңыздар, дәл осы карта кітаптарыңызда бейнеленген. Және бұл бізде 9-мен белгіленген мынау тормен аймақтардың барлығы биіктік белдеу аймақтары. Мына жақта Алтай, мына жақта Сауыр, Тарбағатай таулары, мына жақта Тянь-Шаньның солтүстік бөлігі Іле алатауы, мына жақта Қаратау. Осы аймақтардың барлығы биіктік белдеу зоналар. Бізде зонамен бөлгенде де осыларды солай бөледі. Және түсі де таулы аймақ топырағына жатады. Кітаптарыңызда бейнеленген. Ландшафт ұғымын ерекше жүйе ретінде қарастырған ғалым, ол бізде Вернадский болады. Ол жерде Докучаев айтылған, бірақ егер де дұрыстап оқитын болсаңыздар, ландшафт ұғымын ерекше зерттеген, ары қарай дамытқан деп Вернадский ғалымды жазған. Қазақстанның қай аймағы жел эрозиясына жиі ұшырайды? Бізде оңтүстік емес, себебі бізде таулы аймақ, ал өзіңіз білетіндей, таулы аймақтарда жел қатты соқпайды. Себебі таулы аймақтар бізге бөгет, қазық секілді желдерден, қатты желдерден, үлкен бұлттардан, соларды ұстап тіреп қалатын біздегі бөгет секілді. Және шығыс та тура солай, біздің оңтүстік сияқты. Батыс емес, бұл жерде жауап солтүстік болады. Солтүстік аймақ жел эрозиясына көп ұшырайтын. Және де тағы бір себеп оған. Бұл жақта жер жырту көп болады, өйткені егіншілік жақсы дамыған, білетіңіздей, бидай көп өсіріледі бұл аймақта. Сол жел эрозиясына көп ұшырайды, жер жыртудың процесі барысында. 39. Тіл тобының құрамына кіретін халықтармен сәйкестендіріңіз. Жеке қарастырып көрейік. Роман тіл тобына француздар жатады. Өзіміз білетін мынау жатады. Португалдар жатады. Испандар жатады. Аргентиналықтар жатады. Өзіміз білетіндей, бізде оңтүстік Америкадан Мексика еліне дейін барлық дүние бөлігін Латын Америкасы деп атаған. Латын Америка дегеніміз ол жақта латын тілінің қолданылуы. Яғни ол жақтағы бүкіл ел испан тілінде, және Бразилия жалғыз португал тілінде сөйлейді. Аргентинада соның бір бөлігі, ол жақта толық испанша сөйлейді. Яғни ол роман тіліне тобына жататын күмәнсіз. Парсы тіл тобы, егер бір болса, 2А. Күрттер, пуштундар, тәжіктер. Күрттерді білетін болсақ, олар Иран, Сирия, Ирак, Түркия елдерінің шекарасында қоныстанған халықтар. Бұл елдің тәуелсіздігі жоқ, бірақ 18 миллион халқы бар. Күрттер парсы тіл тобына жатады екен. 1Б, 2А болады. Демек, 3Д славян. Чехтар, поляктар, белорустар. Бұл түсінікті деп ойлаймын. Белорустар орыстарға жақын тілдері, чехтар мен поляктар қатты жақын емес, алайда осы славян тіл тобына жатады. Бізде қалғаны Германияға С
даниялықтар, норвегтер, испандықтар. Және бізге герман тіл тобына ағылшындар жатады, ирландықтар жатады. Түркі тіл тобына кірмейді. Бұл жерде армяндар болады. Қарақалпақтар білетініңіздей белгілеп кетейін. 39 белгілеп өттім. Қарақалпақтар Өзбекстанда өмір сүретін түркі тілдес халық. Башқұрттар да Қазақстан аумағында өмір сүретін түркі тілдес халық. Якуттар ол Ресейде қоныстанған түркі тілдес, бізге тілі жақын, түрлері де ұқсас халық. Ал армяндар болатын болса бізде Кавказ тіл тобына жатады ғой, қателеспесем. Болды, осымен білім тексеріс сынағына талдау бітті. Рахмет. Сау болыңдар. Жақсы дайындалыңдар.